Ақтөбеде жол апатына ұшыраған мопед жүргізушісі ес-түссіз ауруханада жатыр. Қалада осында екі дөңгелекті көліктердің қатысуымен түнде екі жол көлік оқиғасы болды. Салдарынан 21 жастағы жігіт ауыр жағдайда жансақтау бөліміне жеткізілген. Екі апатта қала орталығындағы көшелерде болған. Онда тәулік бойы қозғалыс тоқтамайды, сондықтан апат куәгерлері көп. Бірінші жағдайда мопедтің өзі жол ережесін бұзған. Екіншісінде болжам бойынша жеңіл көлік жүргізушісі кінәлі. Түнгі жағдайлардан кейін полиция кейінгі кезде көзге жиі түсіп кеткен мопедтерге назар аудара бастады. Жыл басынан бері ереже бұзған мопедшілерге 300-ден аса хаттама жазылған. 25 мопед айып тұрағына қойылды. Жақында оның бірі тіпті полиция патрулінің көлігін соққан екен. Жүргізушісі енді мемлекет мүлкін жөндеуге шығындалып жатыр. Дегенмен осы көліктер тіркеуге алынбайтындықтан өңірде олардың санының қанша екені әзірге белгісіз. Көптеген тыйым салулар бар. Оның бәрін ешкім ескеріп жатырған жоқ. Сондықтан ертеңнен бастап біздер жандай мото көлік дейміз ғой, мототранспорт жедел іс-шарасын жүргізгіміз келіп тұр. Бұл жерде осы мотокөліктердің заңдылығын тексеру, оның осы қағидалармен сақталуын жүргізген кезде, басқарған кезде.